Куану, корку, уялу сезимдері адамға туа бітет. Ал арғарай қалай дамитыны тәрбиеге байланысты. Әппәлем, ойланып қалдыңыз ба? Ертерек ойлану керегін. Ассалам алейкум, сөзге қонақ берген қазағым. Енді кейде қой дегенге қоймай даурығып кететініміз рас. Несін жасырайық? Дегенмен сөзге тоқтау, сөз көтеру, сөз сыйлау, сөзге ұйу деген сөздер бізде ғана бар рас қой. А? Жоқ па? Сөз барлықты қоспай ақ қояйын. Бұл жерге әдемі келе жатырмыз ғой. Мен тіпті алдағы 50 минут, 50 секундтай болмай өте шығарына сендіре аламын сізді. Аңдатпадан бастап, анықтап қарап отырыңыздар сөздеріңіз. Аңдатпа. Олар жыл бойы айтады. Олар туралы жылына бір ақ рет айтылады. Журналистика және саясаттану факультеті. Журналист саясаттанушы шыға ма, әлде саясаттанушы журналист шыға ма? Әлемнің әлем тапырағын шығарған Астана арландары. Болдым деп отырған болманым жоқ. Астана күні не көресіз? Аңдатпаның ішіндегі аңдатпа. Диананың әні. Әдемі би алдымен әдемі ойдың жемісі. Хадиша ханым солай дейді. Жаз ыстықтан ыстық жаққа қашу маусымы. Кім қайда демалады? Орталық хабар осының бәрі. Сөз термеңіз, ой термеңіз. Олар жыл бой айтады. Олар туралы жылына бір ақ рет айтылады. Шерағаң айтқан, арқалағаны алтын, жегені жантақ деп. Журналист деген қауым ғой сол. Жүрегіңдер туралы олар аяғымен семіреді дейтінде сөз бар. Әрі тауып айтқан, әрі қауып айтқан. Ал сонда жылына бір ақ рет, маусымның соңғы сенбісінде журналистер туралы не айтылады? Бұл апта бақ өкілдері үшін жыл бойғы еңбектің жемісін жеген жеңісті күндерге толы болды. Кәсіби мереке қарсаңында хабар агенттігінің ұжымы да мемлекеттік марапаттарды иеленді. Мәселен, агенттіктің басқарма төрағасы Үкібаев Айдос Ыдырысұлы қазақстандық журналистикаға қосқан үлесі үшін аталымы бойынша Нұр Сұңқар сыйлығына ие болды. Бұл бүгінгі наградадан мен өзімнің міндетім, мысалы менің қауыш айтқанда заслугам немесе бұл менің еңбегім емес. Бұл барлық біздің үлкен командамыз хабар деген төрт арнадан тұратын ұжым болса, осы біздегі жұмыс істейтін әрбір қызметкердің, телеоператордың, инженердің, монтажердің, жүргізушінің осы бәрінің еңбегінің арқасында жеткен марапат деп ойлаймын. Нұр Отан партиясының ұйымдастыруымен өтетін дәстүрлі байқау биыл 6-шы рет өткізілді. Байқауға республикалық және өңірлік бақтан 220 өтініш түсіп, олардың ішінен 132 жұмыс іріктеп алынған. Жеңімпаздар 9 аталым бойынша марапатталды. Сондай-ақ салтанатты рәсімде Қазақстан Республикасы инвестициялар және даму министрлігінің атынан ақпарат саласының үздігі төсбелгілері табысталды. Үздіктер арасында 24 кезет телеарнасының директоры Арман Балтабайұлы мен хабар агенттігінің бас продюсері Ринат Думанұлы бар. Дәл осындай төсбелгі 24-ші маусым күні өткен үкімет басшысының орынбасары Бердібек Сапарбаев пен Қазақстан Республикасы инвестициялар және даму министрі Әсет Исекешевтің байланыс және ақпарат саласы қызметкерлерін салтанатты құттықтау рәсімінде әріптесіміз Лаура Жақыповаға да берілді. Мне очень приятно, поскольку я впервые получаю такую награду, и сразу вот настолько весомую для меня. И сегодняшняя награда, конечно, полностью посвящена агентству «Хабар». Ал бүгін Ақордада бұқаралық ақпарат құралдарының үздіктеріне елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың арнайы сыйлықтары мен гранттарын Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшысы Гүлшара Әбдіқалықова табыстады. Хабар агенттігі акционерлік қоғамы, Хабар телеарнасы бағдарламалар өндірісі дирекциясының бас продюсеріне Қазақстанда телевизияны дамытуға қосқан шығармашылық үлесі үшін Ринат Думанұлы Кертаевқа. Хабардың жеңісі мұнымен ғана шектелмейді. Аталмыш мереке қарсаңында жыл сайын футболдан журналистер арасында турнир өткізіледі. 8 команда қатысқан жарыста Хабар чемпион атанды. Сонымен қатар, билік пен бұқара арасындағы алтын көпірге айналған кәсіп иелерін қос палаталы парламенттің баспасөз қызметі де құттықтап, мамандыққа деген махаббатын ерекше форматпен жеткізді. Мерекемен абыройлы журналисті жолдастар. Бұл мамандығын мақтан еткен журналистердің жеңісі, ал әр журналистің жеңісі ұжымдық еңбектің жемісі. Журналист болу мақтаныш, сіз шындықтың тамшысы. Бұл азаматты журналистер күніне орай арнайы шақырдық.
көп жылдан бері сол салаға шәкірт тәрбиелеп келе жатқан ұстаз ретінде. Ой бөліссек, пікір сұрасақ деп. Ендеше қарсалыңыздар, алаштанушы ғалым, Гумилев атындағы Евразия ұлттық университеті журналистика және саясаттану факультетінің деканы Сақ Қайрат Өмірбайұлы. Қош келдіңіз. Қош болдық. Жаңада айтып отырмыз, сізді арнайы осы журналистика күніне орай шақырдық деп. Мереке құтты болсын. Рахмет, бірге болсын. Мерекеден мерекеге жете беріңіз. Бәрекелді. Өзіңізге рахмет айтар шақырттеріңіз көп болсын. Бұрын журналистиканы филологияға жақын деуші едік. Ал қазіргі сіз басында отырған, сіз басығасында жүрген факультет журналистика және саясат тану деп аталады. Неге олай болды? Оның артықшылығы неде? Біздің Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінде осыдан 5 жыл бұрын өзі факультет ашылды. Ол журналистика және саясаттану факультеті деп атадық. Себебі журналистика мен саясаттану өзі бірін-бірін толықтыратын мамандықтар. Саясатшылардың мінбері бұқаралық ақпарат құралдары, олардың ой-пікір тұжырымдары бұқаралық ақпарат құралы арқылы елге жетеді. Ал журналистикада қазір саяси сауатты болмаса, өзіңіз білесіз, әлемдегі болып жатқан жағдайдың бәрі саясатпен де байланысты. Сондықтан да бұл бірін-бірімен тығыз байланысты, бірін-бірін толықтырып отыратын мамандықтар ретінде екеуін қосақтап мамандық факультет ашып отырмыз. Сондықтан да өзін ақтады деп ойлаймын. Қазір екі мамандықта соның арқасында дамып жатыр, үлкен жетістіктерге жетіп жатыр. Журналист қайтсе шын мәнінде төртінші билік өкіліне айналады. Айналады. Енді төртінші билік деген шартты ғой. Бұл журналистиканың қоғамдағы рөлінің маңызына берілген баға. Ал енді өзіңіз елестетіп көріңіз. Бұқаралық ақпарат құралдары бір күн жұмысын тоқтатып көрсінші. Мынау елде хаос болып, үлкен бүліншілік пайда болушы еді. Сондықтан да журналист бұл қоғамдық ойды тоғызатын, қалыптастыратын үлкен күш. Сондықтан да журналистиканы қадірін білмесе, ол елде тұрақты даму болмайды. Біздің қазақ елінің дамуына қазақ журналистикасының қосып келе жатқан үлесі өте қомақты. Арғы тарихында да, бергі тарихында да, қазір күнде де. Мына қоғамдағы тұрақтылықты, қоғамдағы бірлікті, ынтымақты, достықты сақтап отырғанға журналистика да өзінің үлесін қосып жатыр. Енді сіз талай-талай шәкірт тәрбиелеп, олардың қанатын қатайтып ұшырып жатқан азаматсыз. Негізі журналистті тәрбиелеуде алға тартатын, ең бірінші ғып өзіңізге алдыңызға қоятын міндет қандай? Енді журналистердің жүгі ауыр, жауапкершілігі өте қомақты. Журналист миллиондарға сөз айтады. Және миллиондардың пікірін қалыптастырады. Сондықтан да ол әр сөзіне салмақ беріп, соның маңызын білмесе, ертең қоғамда адастырады. Кезінде Алаштың азаматы Ахмет Байтұрсынов айтқан, айналайындар, әр сөздеріңе абай болыңдар. Ертең сендер адассаңдар, сендер қателессеңдер, сендерге ілесіп, артында халқыңды адасады. Сонда 6 миллион қазақтың обал сауап сенім ойында болады деген. Сол тәмсіл қазірде маңызды. Қазіргі журналистер де әр сөзіне жауап беру керек. Ал енді мен айтар едім, журналист болу үшін ең алдымен халқын құлай сүйу керек. Және қалтқысыз қызмет ету керек. Және елдің мүдесін, мемлекеттің мүдесін бірінші орынға қою керек. Өз мүдесін ойлап кететін болса, онда ол қоғамда үлкен даурықпа жағдай қалыптасады. Ол әлемнің тарихында көп ұшырасқан. Сондықтан да біздің журналистикамыз қазақты ұйытуға, оның таным тағылымын арттыруға қызмет ету керек деп ойлаймын. Енді біз мына төл мерекеміз қарсаңында отырмыз. Журналистердің елдің алдында қызметінің баға беретін тұсы. Сондықтан да мына журналистерге деген халықтың құрметі сол, қазір жер-жерде түрлі шаралар, құрметтеулер, марапаттаулар болып жатыр. Енді мен әріптестеріме, журналистер қауымына осы төл мерекелеріңіз құтты болсын. Төл мерекеде шығармашылық табыстар тілеймін. Рахмет, аға. Жақсы. Уақыт бөліп келгеніңізге көп рахмет. Амандықта болыңыз. Жақсы.
жаулаған күнім. Анасының аялаған алақанында періштенің дәл өзінен аумаған күнім. Дәриядай жалғы бақсын ғұмырың сенің, жанұяға шаттық сыйлар қылығың. Әзетті ғыздеп қолыным менің, әй қолыным менің. Желтер берген кекіліңнен айналдым күнім, жібек кілем жолыңа кеп шайғанмын күнім. Өзімді көріп, сенің әрбір қадамыңды тойлармын күнім. Дәриядай жалғы бақсын ғұмырың сенің, жанұяға шаттық сыйлар қылығың сенің. Қариялар бата берсін әзетті ғыздеп, қолыным менің, әй қолыным ордамыз бар. Еңсеміз биік. Арқада астана салдық. Алаш елінің қазығы қалып. Мақтанайық. Мерейіміз артсын. Айтпақшы, астана күні келе жатыр. Той қалай өтеді? Қандай шаралар бар? Халыққа не ұсынылады? Әділбектің болжап білгендері мынау. Астана 10 күннен соң 17-ге толады. Бас қаланың бұл тойы басталғалы да біраз күн өтті. Мәселен, маусым айының 22-сінен бастау алған Сахнадан сәлем халықаралық театр фестивалі 28-іне дейін жалғасады. Ал Астанада алғаш рет өткізілетін жауынгерлік өнердің халықаралық фестивалі дәл бүгін, яғни 26-шы маусымда сағат кешкі 7-де басталды. Шараға өз ерлерімізден бөлек АқШ, Қытай, Ресей, Чехия, Оңтүстік Корея және Жапонияның осы өнердегі хас шеберлері, үздік белбеулер мен дан иелері жиналды. Ал 29-шы маусым мен 2-ші шілде аралығында 1-ші халықаралық Құралай қуыршақ театр фестивалі өтеді. Алғаш рет ұйымдастырылып отырған фестивальге Испания, Болгария, Эстония, Румыния, Татарстан, Тәжікстан, Сербия сынды елдердің қуыршақ театрлары қатысады. Ал Ресей, Белоруссия, Украина, Куба, Испания, Латвия және Қазақстан цирк өнерпаздарының қатысуымен Азия жаңғырығы атты халықаралық цирк өнердің фестивалі шілденің 1 мен 8 аралығында өтеді.
Дәл осы күндер аралығында Тәуелсіздік сарайында көркем сурет көрмесі де өткізіледі. Шілденің алғашқы күні сағат 15-те Ұлттық академиялық кітапханада Алаш тәжатты кітап көрмесі өтсе, кешкі 7-де Конгресс холл сарайында әнші Нұрлан Абдуллиннің шығармашылық кеші болады. Екінші шілденің кешінде Қажымқан Мұңайтпасов атындағы стадионда Қазақстан және Ресей өнер жұлдыздары футболдан Астана кубогы халықаралық жарысын өткізеді. Ал үшінші шілдеде Дәулет спорт кешенінде асық ату халықаралық турнирі болады. Сонымен қатар сағат 17:00-де Ата тарих ақындар жырында атты мүшайра өтеді. Мереке одан әрі кешкі сағат 8-де Астана арена спорт кешенінің алаңында өтетін қазіргі заман музыка фестивалімен жалғасады. Астана күніне орайластырылған одан арғы кереметтермен келер аптада тағы да таныстыратын боламыз. Астана Дәулет спорт кешені бүкіл әлемдік бокс сериясының ақтық сайысы. Астана арландары, Куба қабландары. Кубаның бас бапкері Ронандо Асабель салмақ өлшеу кезінде жекпе-жектің нәтижесін шығарып қойыпты. 6-4 есебімен жеңеміз деп. Алланың дегені болама, Асабельдің дегені болама деп осындайда айтатын шығар. Бүкіл әлемдік бокс сериясының 5-ші маусымы Астана арландарының жеңісімен аяқталды. Финалда осы жобаның былтырғы чемпиондары Куба Домодерес командасынан 6-4 есебімен басым түскен Қазақстанның былғары қолғап шеберлері WSB жобасының 2 дүркін чемпион атанды. Дәулет спорт кешеніндегі алғашқы жекпе-жек кешінде арландар сапынан Теміртас Жүсіпов, Самат Башенов, Мейірім Нұрсұлтанов жеңіске жетсе, Қайрат Ералиев пен Василий Левит ұпай санымен ұтылды. Негізгі сайыс екінші күн өтті. Шаршалаңдағы басымдықты елуек келедегі Олжас Сәттібаев жалғастырды. Астана Арланы мен Куба боксшысы Йозване Вейта сот арасындағы кездесу тартысқа толы болды. Қарсыласына қарағанда сәл жылдам қимылдаған Сәттібаев төрешілердің шешімімен 49-46 есебімен басымдық танытып, бүкіл әлемдік бокс сериясындағы кезекті жеңісіне қол жеткізді. Жалпы 6 жекпе-жек өткіздім. 5-ге жеңіске жеттім. Ол мен үшін үлкен дәреже жетістік. Ең әдемі кездесу 69 келіде болды. Әлем және Олимпиада чемпионы Раниэл Сатолонго осы жобада қарсылас шақ келтірмей жүрген жігіттің бірі. Финалда Куба боксшысын Асланбек Шынбергенов тоқтатты. Қапталдағы үш қазыда Шынбергенов шын жеңді деген шешімге келді. Оны былтыр біздің өзіміздің ағамыз Мадияр Ашкеев ұтып алған болатын. Сол Мадияр ағамда біраз ақылдары айтты. Соның арқасында Аллахтың арқасында жеңіске 81 келі салмақтағы Нұрдәулет Жарманов Алматыда өткен әлем біріншілігінің жеңімпазы Хулио Сезар Лакрустың қарқынына төтеп берген еді. Алайда жеңіс кубалықтың еншісінде кетті. Астана арландарына шешуші ұпайды аса ауыр салмақтағы Иван Дычко әкелді. Йоханди Ортеганы аса қиналмай ұтқан Дычко арландардың жеңісіне өз үлесін қосты. Өз күшімізге сендік. Басты мықты боксшыларымыздың бір-екі ойнамағанмен солардың орнына ойнаған екінші нөмірлі боксшыларымызда осал емес екенін білеміз. Ол жігіттеріміз сенімді ақтады. Дүниежүзіндегі ең мықты команда Куба Домодерес командасын жеңіп шығу ол оңай емес. Сонда қазақтардың қолынан келді. Қазақтар алға, қазақстандар олимпиада ойындарында жеңіске жету керек. Биылғы бүкіл әлемдік бокс сериясында топ жарған Астана арландары сонымен қатар Рио де Жанейро олимпиадасына бір жолдама еншіледі. 91 келі салмақтағы Василий Левит осы жобада тамаша өнер көрсетіп, олимпиада лицензиясын ұтып алды. Тауға да біткен қайыңнан соғдар басай жүретсе, тоғайға біткен жоңышқа сол... Басында бандана байлаған мұна домбырашы жігітті шырамыттыңыздар ма? Құлақтарыңызға сыбырлай қояйын 90-шы жылдары эстрадаға түскен Сүгірдің термесін алғаш осы жігіттің аузынан естіген болатынсыздар. Таптыңыздар ма? Жарайт өзім. Бүгін орталық хабарға Шешенстан мен Ингушетия республикаларының еңбек сіңірген өнер қайраткерін шақырды. Ол әрі Дания мен Литваның өнер сүйер қауымына таныс. Тіпті әйгілі Голливудқа аты шыққан азамат. Сонымен орталық хабарда әнші продюсер тележүргізуші Қыдырәлі Болманов. Қарсы алыңыздар. Қош келдіңіз. Енді сұхбатымыздың басын бірден жаңағы біз көрген бейне материалдан бастасақ. Бұл Азия дауысы. Азия дауысы. Басына қазақи шытпайлаған, қазақи көйлек киген Қыдырәлі Болманов.
Бұл образ осы АБК-ға дейін болған образ ғой деймін, шатаспасам. Бұл негізінде образ да емес, негізі бұл ең басты, ең бірінші рет сахнаға шығуым менің жалпы. Бір үлкен сахнаға шығуым. Өз келгенімде ауылдан сол бір жарты жыл болды ма, болмады ма. Біздің институтта мен үшінші курсқа бірден қабылданғам. Қазір академия деп аталады ғой. Бұрын театральная художественная институт болатын. Жүргенов атындағы. Соған мен үшінші курсқа бірден қабылдандым. Капустникке қатысып, гитарамен өлең айтып отырғам. Анайтып болғасын әрең, студенттер өте жылы қабылдады. Шықсам бір кісі келіп, сізді бір кісі күтіп тұр дейді. Шықсам Александр Сергеевич Пономарев есік алдына келіп тұр өзі. Біздің жаңағы театрдағы институтқа шығып, өзі келіп тұрды. Алла тағала айдап әкеп тұр ма. Сіз келіп сұрайды, молодой человек, вы не хотели бы участвовать на международном конкурсе? Ваше пение нам мне очень понравилось, вы бы защищали честь Казахстана, деді. Мен бірден құладым, честь Казахстана. Өйткені намыс бар, ауылдан келген мына осы бірдеңені істесем бе деген бір армандап келген жүрек бар деген сияқты. Соның бәрін ұсынды, мен ол үшін не істеу керек дедім. Ол үшін екі демо жасаңыз, ән бізге әкеп тапсырыңыз деді. Үш айдың ішінде мен екі демосын апарып бердім. Біреуі есімде Арал деген ән болатын, екіншісі Кекілдім қазіргі айтып жүрген ән. Сосын ең алғашқы сол терме болатын. Ей, тауға да біткен қайыңның солқылдар. Өйткені Азия дауысына қатысар кездегі маған ең бір ұтымтал орайлы тұсы. Мен өзі ауылдан келгендегі арманым домбырамызды насихаттау, домбырамызды шоу-бизнеске кіргізу, оны форматтау деген бір өгізден білмеймін ғой. Ол кездегі арман. Ол кезде просто арман, а форматтау деген сөзді білмейміз, продюсер деген сөзді білмейміз, шоу-бизнес деген жалпы білмейміз мысалы ол кезде. Бірақ ішкі мына түйсік арқылы бұлай өйстіп армандайтынмын негізі. Қазір көріп отқан дүниемді Құдайға шүкір. Одан кейін АБК тобы жарқ ете қалды біздің елімізде. Сол АБК тобын құрған да сол кездегі жалпы сол шоу-бизнестегі алғашқы продюсер деп деген ұғымды алып келгенде өзіңіз ғой деймін сол. Амал жоқ, мен продюсер болуыма тура келді. Оған себеп болған біздің Алматыда өтетін республика күні, соған жүріп жатқан реклама жарнамасында бір қазақтың аты аталған жоқ. Басшысын тауып алдым, ол мәдениеттің басшысы ма, сол кездегі Алматы қаласының да сондай бір кісі екен, қазақ кісі әрине. Сосын барып сұрадым, аға мынау республика күні қазақстандікі. Неге құрғанда Роза Рымбаева жоқ? Десем ана кісі айтады, оны спонсорлар қол қоймады. Ал сені шақырайын десем, сен термеңді айтып тұрып аласың, әлі күнге шейін есімде сөздер. Сосын мен ашуланымда жаздап барып өзімді өзім ұстап, аға дедім, бұл дискотека емес қой, бұл республика күні ғой негізінде деп. Екеуміз сөзге келіп қалып, содан мен бірденнен бұрылып барып медеуді тура сол жерде үйінен алып шықтым. Ол ештеңе ұқпайды. Қайқа барамыз, қайқа, мен айтамын, топ құрамыз. Топ құруға қалайсың менімен бірге? Құрайық дейді да. Онда кеттік деп Мұрат Құсайынов ағамыздың студиясына алып келдім. Екеуміз бірінші Досым Қасанның Қайдасың әнін күндізде де бүйтіп теріп, қалай істейміз деп ойланып отқан кезде Ерлан келді көкейіп. Айналып келгенде бір жылдың шамасында біз мына Тамшылар, ол жалпы қазақ тарихындағы тұңғыш клип. Мен ол кезде оны Ақан Сатаевпен түсіргенмін. Ақан Сатаев деген ешкім білмейтін. Бірақ та мен білетінмін. Ақан Сатаев түсірген. Сол кезде ең алғашқы тарихымызда тұңғыш осы Тамшылар клипін түсірдік. Бұл Тамшылар клипі біздегі ол кезде орыс радиолар өте көп болатын. Рейтингтердің бәрі орысша хит парадтар жүретін деген сияқты. Сол хит парадтардың бәрінен біз бүкілінен бірінші орын алып, бүкілі орыс әндердің бетін қайтарып, Тамшылармен түйіндеп, содан АБК-ның өсу жолы бірденнен басталды. Біз стадион жинауға Құдайға шүкір қуатымыз жетті. Содан кейін сіз продюсерлікті қолға алып, Ұлытау деген елімізге есімі кеңінен танымал топты дүниеге 9 ай толғатып әкелдіңіз. Енді Ұлытау негізгі арманым болған, жалпы Алматыға келгендегі негізгі арманым Ұлытау жасау болған. Сондықтан да Азия дауысында байқасаңыздар, мен домбырам мойнымда асылып тұр, сол қалпы асылып тұрған, осы күнге шейін ол асылып тұр. Өйткені мен сол бір мүддемен келе жатырмын. Ұлттық дүниелерді насихаттау, ұлттық дүниелерді форматта отырып шоу-бизнеске кіргізу, ол сол конвейермен ары қарай айналдырып жіберу. Құдайға шүкір, бүгінгі таңда сол басты мақсатым орындалды. Тағы да экранға назар аударайық, сұхбатымыз осында жалғасады.
енді қыдеке, Америка құрама штаттарына барған кезде Ұлытау тобы бір жақсы бір жүлдені ұтып қайтты деген бір гран-при. Гран-при. 86 ел қатысқан үлкен Голливудта өткен үлкен гранд чемпионс дейді. Мынау конкурс қой. Яғни орындаушылар чемпионаты. Біз алдында ол кісілерге өзіміздің материалдарымызды жібердік. Содан кейін шақыру келді. Содан барғаннан кейін біз бәріне қатыстық, полуфиналға өттік. Сондағы әрбір елден жоқ дегенде аз дегенде 1000 немесе 500 адам келеді. Әр елден, жа 86 елде отырмыз ғой. Мен президенттен тауып алып оған картаны көрсетіп, қайықтан келгенімізді Қазақстанды көрсетіп, мына о май гад деп басын ұстайтын тыны мұхитты ұшып келіп отырмыз ғой. Конкурс ертең басталады. Бірден бізді қостырды. Одан кейін бізді бірінші қатысқаннан кейін полуфиналға лақтырды. Полуфиналдан біз финалға лектік. Финалға бәрін санағанда 9-ақ проект шықты. Өзіңіз ойлаңызшы. 86 елден. Біз адайды ойнап шықтық. Американ адамдары дегенің енді келеме деген. Орындарынан тұрып кеттік, әрінгідейші. Қол адамдар. Адай өмірін кесіп көрмеген адай дейді. Ана күйдің энергетикасы ма, білмеймін ма, бәрін жылып алып тұр орындарынан кәдімгі бүйтіп кетті барлығы. 3 минут Вивальди ойнаған кезде ана Америка шайқалып кетті десе болады да. Мен сездім. Әйтеуір бір көзге назарға леккенімізді сездім. Нақты. Сонымен финал. Енді міне финалды күтіп тұрмыз. Әр күтіп тұрмыз тыпырлап, 3-ші орынды айтты, 2-ші орынды айтты. Мен енді ойлап тұрған 1-ші орын деп. 1-ші орында біз емес болып шықтық. Аяғымыз дір-дір етеді. Міне соңғы қалған гран-при ғана қалды. Ең бас жүлде. Оны бізге бере ме, Америка береді деген менде ондай нем жоқ онша. Сенім жоқ. Америка қайдан берсін, біз Қазақстанды қайтсын деп ойлайсың ғой. Бірақ та бір 10 минуттай ма жаңағы кішкене соғызды, маған бір жарты жыл созғандай болды. Балалармен тыпырлап әлі тұрмыз, аяғымыз дірілдеп тұр. Бір кезде әйтеуір бастады ау. Ағылшынша жақсы да білмейміз, бірақ бір білетініміз Қазақстан мен Ұлытау ғой. Ағылшынша айтып келді де, Қазақстан Ұлытау дегенде сенесің бе, сенбейсің бе, аяғым қозғалмай қалды орнынан. Мен жүре алмай қалдым кәдімгідей. Бүйтіп өзім талпынамын, бірақ аяқ қозғалмайды да. Сосын балалар келіп екі жағымнан бүйтіп тартып, солармен ақырындап жүріп кетіп, жаңағы бір стресс па, білмеймін не. Қобалжу ғой. Қобалжу, қуаныш, үміт бәрі бір сәтте тоғысқан кезде адам миы жарылып кетеді дейді екен шын айтқан кезде. Бірақ іште қуаныш жаңағы әкетіп барады, өйткені бүкіл Қазақстанның алдында, бүкіл әлемнің алдында домбыраны қоса көтеріп, гран-при ұстағаным енді менің өмірімде есімнен кетпес. Өйткені бұл жерде қарап отырсаңыз басынан ниетім ол Ұлытау тобын жасақтап одан күн көру табыс табу емес болатын. Мынандай түсінік бар, осы айтқанда система образующий дейді, яғни жүйе құратын дүние. Біздің шоу-бизнес енді басталса, оның ориентирі жоқ та. Ориентирі тек қана Ресей, немесе MTV Европа, оның бізге түкте қатысы жоқ, біздің менталитетімізге, біздің болашағымызға, біздің жалпы ұлттық музыкамызға олардың еш қатысы жоқ. Олар ешқайсы бізге мынандай белгілі бағдар бере алмайды. Сондықтан менің АБК-ны жасаған бұл система образующий дүниелерді АБК үштікті қалыптастырды. Одан кейін үштіктерге Ұлытау домбыраны қалыптастырды. Өзім Азия дауысында домбыраны алғаш алып шығып, содан бастап домбыраны шоу-бизнеске қалай да кіргізуге атсалыстым. Соның ішіндегі ең бір нақты және мықты әсер еткен ол жаңағы біздің алып келген гран-при Америкадан. Құдеген, бағанан бері сөзіңізді бөлмейін деп, бірақ көзім қайта-қайта мына жаққа қарай түсіп отыр. Бұл жерде Ұлыбританияның королевасының орденінің сертификаты тұр. Осы орденді Ұлытауға берді ғой, шатаспасам, жоқ сізге ме? Жоқ, маған берді. Мен сізге былай деп айтайын, қазір қарап отырсаң, өзі күйбең тіршілікпен кейде қарай алмайсың да, бүгін мынандай бір бұрыш жасап қойғандарыңызға Қырғали Болмановтың бұрышы. Үлкен рахмет. Бұл жерде Американың гран-при бар, мысалға. Еуропаның алтын дискісі бар, Қазақстанда бұл жалғыз алтын диск. Тек бізде ғана бар. Сосын мынау біздегі жалпы мәдениет саласынан жалғыз-ақ орден королеваның, Англия королеваның. Сөйтсем, әлемнің ең басты елдерінен біз керекті гран-приларымызды, керекті ордендерімізді алып болыппыз. Ол бір алланың ісі. Мына Англия королевасының ордені аларда қызық болды. Мен жұмыстармен кетіп баратқан, бір кезде қыздарымыз бандайды офистан. Қыдырәлі Нұртайұлы осындай бізге Оксфордан хат келді дейді.
мен айтам, Оксфордтан каяқты не депті онда десем, осында сізге Англия королевасының орденін ұсынып атыр екен. Мен күлдім де айттым, ана посольствоның жігіттеріме ан жақтан мын жақтан қалжыңдайын деген шығар. Сендер бұлай қарай салыңдар, жауап жаза салыңдар дедім. Бірақ анықтай салыңдар, кім не нәрсе екен. Сөйтсем 2 сағат қайтадан звондайды, ол рас екен. Олардың координаторы мына Киевте отыр екен. Ол кісілер бізге хабарласты, сөйтті бүйтті деп, ақыр аяғында бұл әңгіме шынға айналды. Қазақстанда әлі мысалға еңбек сіңірген әр сатағын алмаған адамға Англия королінің орденін мен Англияда кімге керекпін деп ойлайсың ғой мысалға. Сөйтіп айналып келген кезде былай болды. Бардық, Құдайға шүкір. Қарақат, үлкен ұлымды ертіп алдым, көзінде қалсын деп. Қарақат, бәріміз бардық. Орденді алдық мысалға, иә. Алғаннан кейін менде 2 сұрақ болды. Мені қайдан тапты? Жалпы мен кімге керекпін дегенде ғой. Екінші жағынан не үшін алып отырмын? Өйткені менен басқа ол жерде бірде-бір мәдениет саласынан адам болған жоқ. Алушылардың бәрі ғалымдар, үлкен ғалымдар және. Сізді ұсынған, тапқан және ұсынған осыдан бір жыл бұрын Европаның ассамблея бизнесмен деген ассоциациясы бар екен. Европаның. Сол кісілер дейді, осында жігіт бар деп ұсынды дейді бізге. Біз бір жыл тексердік дейді. Сіз келесіз бе, оған келмейсіз бе? Бұл кісілер менің, шынды айтсам, ауылда соққан мешітіме дейін біліп отыр. Қалай зерттейтіндерін білмеймін. Бұл кісілер балбаланы біліп отыр. Ақыр аяғында ұлтау тобын менің өзім ойлап тапқанымды, оны форматтағанымды, сонда ең негізгі жауабына риза болған өзім таппай жүрген жауап. Мысалға ұлтауды мен жасағаным рас, ойлап тапқаным рас, домбыра мен гитараны байланыстырып оған барабан қосқаным рас. Екеуі екі әлем ғой, гитара басқа әлем, домбыра басқа әлем. Соның бәрін бұл кісілер біліп отырғаны сондай маған бе дейді. Вы разработали технологию внедрения этномузыки в мировую технологию шоу-бизнеса. И поэтому мы вам, как разработчику технологии, вручаем этот достойнейший орден, деді мысалы. Өзім риза болып қалдым. Енді қазіргі таңда Құдекең Қарақаттың продюсері. Енді әрине, Қарақат сіздің өмірлік серігіңіз, жарыңыз. Қарақатты былай жатқанда күшік көзінен алдым ғой бүйтіп. Ол жақсы. Ол кезде ол кішкентай болатын, ол кезде ол дәстүрлі әнші болатын. Мен бірінші Нартайдың термесін істетіп, енді осы уақытқа шейін мен Қарақаттан бренд жасауға тырыстым, тек қана жұлдыз емес. Ол бөлек технология. Құдекең, енді мынау азғантай кішкентай уақыттың ішінде өзіңіз жайлы, жалпы сіздің өміріңіз, іскерлік жағыңыздан да, жеке шығармашылық жағыңыздан да біраз мағлұмат алғандаймыз. Өзіңізбен сұхбаттасқанымызға бізде шексіз қуаныштамыз, Құдекең. Өнерде жүрген арқа сүйер біздің мақтанышымызсыз. Рахмет. Мүшелге келіп отыр екенсіз. Аллаға шүкір. Мүшелден аман есен шығыңыз. Әмин. Бұл мүшел сізге жеңілмен болсын. Әмин. Отбасыларыңызда береке бірлік, ауыз біршілік. Әмин. Нежно обниму тебя за плечи и накинув мягко грустный теплый плед, припаду губами, станет легче и потушит в доме ветер яркий свет. Тебя теряю без слов, и чувства бегают врасплох. Засохли мысли, нет слез. Пожалей мою любовь, тебя теряю без слов, и чувства бегают врасплох, душа не греет без слез. Дни шумят и прячутся за дверью, оставляя в сердце глупый жалкий след. И луна на крыше мира тенью пишет свой последний загадочный сюжет. Тебя теряю без слов, и чувства бегают врасплох. Засохли мысли, нет.
слез. Егі басты дүниге үйлесімді пластика дейтін шығарсыз. Рас, қимыл мен қозғалыс би өнерінің шарықтау шегі. Бірақ әдемі би, алдымен әдемі ойдың жемісі. Бұл менің сөзім емес, белгілі балетмейстер Хадиша Ермекбайқызы солай дейді. Қалған өздерінен сұрайық, студиямыздың бүгінгі қонақтары НАЗ мемлекеттік би театры және оның көркемдік жетекшісі Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Хадиша Ағымбаева. Қош келдіңіздер. Қош келдік. Хадиша ханым, енді расын айтсақ, но НАЗ би театры деген кезде, басында НАЗ би ансамблі боп құрылған кезде, жалпы НАЗ деген кезде біздің есімізге бірден бір солардың әкесі де шешесі де болып жүрген өзіңіз Хадиша ханым және сіздің асыл жарыңыз Еркебұлан Ағымбаевтар. Жалпы биыл НАЗ би театрына 15 жыл. Құтты болсын. Рахмет. Аталмыш театр қалай құрылды басында? Кімнің ойы? Енді бұл деген біз Наздың Наз болғаны тек қана мынау қасындағы жүрген балалар, әртістер ғана емес, әрине де бидің өнерін, бидің шашпауын көтеріп жүрген, әрине де ол бізді демеп жүрген мынау Астана қаласының әкімдігін айтып өтуге керек. Себебі сол Астана әкімдігінің шақыруымен шақырғанбыз. Келгенбіз біз ең бірінші Астанаға. Астанамен бірге бізде қанатымызды кең жайып, күннен күнге өсіп, есейіп деген сияқты, мынандай сонда ересек 15 жасқа толып, осында енді осы маусымның 28-іне орталық концерт залында өзіміздің мынау қала қонақтарына, қала күнінің орайында біз өзіміздің үлкен жаңа сондай бағдарламамызды беріп, осындай бір қазір сондай толғаныста жүрген жайымыз бар. Рахмет. Но басында НАЗ құрылған кезде құрамында қанша адам бар? НАЗ басында құрылған кезде өзімде сондай өзімде бишім ғой, енді өзімде билеп жүрген, билеп жүріп балаларға қарап, содан соң биден кейін сен мынаны былай жасамадың деген сияқты өзімде жаңағы 4-5 болдық. Одан кейін 8 болдық деген сияқты, енді өсіп-өсіп, біз баяғыда өзің айтқан сияқты би ансамбль болатын болсақ, 2007 жылдан бастап, біз енді осындай НАЗ би театр деген дәрежеге кенеліп, одан өзіміздің бөлек шаңырағымыз болып, енді осы НАЗ би театрын шаңырағында, осы өзіміздің ең біріншіден ұлттық биіміздің шашпауын көтеріп, ұлттық биді насихаттап жүрген жайымыз бар. Басында 8 адамнан құрылған ансамбль, қазір театрдың құрамында қанша адам бар? Бас аяғы? Қазір енді театрдың құрамында бас аяғын алып келгенде 70-ге жуық бишіміз бар. Туф, 70-ге жуық. Алла тағала көптік етпесін. Бұндай ауыр жүкті көтеріп жүруде оңай емес шығар. Бас көз болды. Бұл дерт бермесін бойларыңызға. Әлі де таусылмай еңбек ете беріңіздер. Енді мынау алдағы болатын концерт туралы. 28 маусым күні Қазақстан орталық концерт залында деп жатсыз. Бұл аталмыш концерт біздің көрерменге не ұсынады? Жалпы қандай жаңалықтар бар? Неден хабардар болады біздің? Біз енді бұл өзіміздің 15 жылдық ең үлкен 15 жылда не істеді, қандай дәрежеге келді, қандай оймен келдік деген дүниемен өзіміздің бағдарламамыздың атын шежіре өрнектелген би тілімен деген тақырып пен біз енді мынау биыл біздің Қазақстан өзі мерекеге өте биыл көп деген мереке бар. Сол мерекелердің бәрін біз өзіміздің мынау есеп беру бағдарламамызда қамтуға тырыстық. Ең бірінші әрине де ата-бабаға оларды білмесек біздің болашағымыз жоқ екендігін барлығы біледі. Сондықтан да ең бірінші біздің бағдарламамыз хандықтың 550 жылдығына арналған ғасырлар үні деген үлкен біздің композициямыз болады. Одан кейін әрине де әр уақытта да тағзым ететін мынау Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне арналған 70 жылдығына арналған композициямыз болады. Әрине де биыл енді мынау өзіміздің ассамблеяның 20 жылдығы, өзіміздің театрда да неше түрлі ұлттың балалары бізде жұмыс жасайды әртістеріміз. Сондықтан да біз оған да көп көңіл бөліп, сол енді осы біздің Қазақстанда болып атқан сондай атаулы мерекелерді
осы біздің бағдарламаға енгізіп, сонда үлкен бір су жаңа десе болады, костюмдеріміз де жаңа, репертуарымыз да жаңа, бұрынғы баяғы 15 жылда билеп кеткен дүниенің ешқайсыда қайталанбайды. Мінекі. Сондай бір жаңалық болады. Осындай жаңалықтан құр қалмаңыздар, қымбатты көрермендер. Бұл концерт біздің Астана күніне, біздің астаналық театрдың Астана театрына тартуы деп сенуге бола ма? Әрине. Біздің енді осындай үлкен мерекені, мынау Астана күніне қаншама қонақтар келеді. Мынау енді Астана күніне көптеген мерекелер, шаралар басталып кетті. Мынау өзі театрлардың фестивалі өтіп жатыр. Қаншама бүкіл Қазақстандағы бетке ұстар, дүлдүл театрлардың бәрі Астанада қазір бастары қосылып, шоғырланып жатыр. Енді бізде сол театрдың бір сондай бір пұшпағын ұстап жүрген адамдар болған кейін, бірақ біз жағынан бізде осы Астана күніне өзіміздің тартуымыз, театрларда келіп көрсе. Рахмет, Қадишаға. Байқап тұрмын, Сақадай сай жігіттермен бірге келіпсіздер. Қандай би тамашалаймыз? Біз енді ең біріншіден сіздерге осы өзіміздің жаңа бағдарламамыздан мынау жігіттерді алып келіп, осы нағыз ер азаматтардың, осы біздің жігіттер тау сияқты, таулы деген өзіміздің қазақтың биін алып келдік. Ай, бәрекелді. Ендеше қабыл алыңыздар, орталық хабарда Наз би театры. Thank you.
Шілденің шіліңгірі келе жатыр. Кім жұмыстан демалыс, банктен несие алып, үйін жөндеп, олын үйлендіреді. Кім қыз ұзатады? Бұл енді сәннен қалыңқыраған сұрақтар. О, кім қайда демалады? Асқарбектің инсташолуын көріңіздер. Мен де үйге бәйбішеге телефондап, чемоданды дайындата берейін. Атың барда ел таны желіп жүріп, қазір қалтаңда, ақшам болса қалаған жерде демаласыз. Той маусымы бір айға саябырсыған сәтті пайдаланған әншілер қазір сансақта жүр. Жардай бұрын саяхатын Таиландтан бастаған Асхат Тарғын күні кеше Қытайға табан тіреді. Клип түсіруде емес, демалуды көздеп келген сапарым деп ағынан жарылды. Шамай кесе әлемнің барлық мемлекеттерін көріп, демалғанды өзім жақсы көреді. Қалқында бейлғы демалыстарымыз жақсы сәтті болсын. Ал өмір құл Айниязов болса, өзгелер секілді шетелге бармай, туған жері Қызылордаға тартқан. Ауылда өткен бір күнім, шетелде өткен жүз күніме тең дейді. Ауылға келіп, балалық кездегі достарымызбенен, көлге түсіп, балық аулауменен, ертең бұйырса жайлауға шығып, шыбат ішсек деген ойымыз бар. Көпшілік шетелде демалуды жөн тапқан. Себебі баға арзан, сапа жоғары. Ал бізде көбіне керісінше болатын ақиқат. Горящий путевка дейміз. Солармен болатын болса, ол 450 доллардан табуға болады. Ал егерде араб әмірлігіне болатын болса, ол жақсы отельдер қазір осы жазғы уақытында өте төмен бағаларды береді. Мәжіліс депутаты Жамбыл Ахметбеков жұртшылықты отандық шипажайларда демалуға шақырады. Ішкі туризмнің дамуы сізбен бізге байланысты дейді. Мен сол ауылға барып, тағы да біраз болып қайтсам ба деген ойым бар. Ал негізінен келгенде депутаттардың барлығы да, жаңа мынау мемлекеттік қызметкерлер де барлығы біздің өзіміздің еліміздегі жақсы-жақсы табиғаты әдемі жерлерге барып демалғанды жақсы көреді ғой. Сондықтан да мен де оның солардың біреуінің қатарындамын. Жаз жыл бойы жиған ақшаны демалысқа жұмсайтын жақ. Бірақ қай жаққа барған жөн, таңдау сізде. Айттым ғой, 50 минут 50 секундтай болмайды деп. Міне, бітті де қалды. Орталық хабардың апталық тартуы осымен тәмәм. Енді сіз барыңызды кейіп, байлаушыңызды тағып, біз камерамызды асынып, микрофонымызды сайлап дегендей, Астананың туған күнінде жүздесеміз. Бұйыртса. Бұқаралық ақпарат құралдарында бабы келіскен әріптестер, кәсіби мерекелеріңіз құтты болсын. Кездескенше.